Халық ұстанымы, тыныштық, бейбітшілік, татулық. Бұл біздің нұрлы жолда да тайға таңба басқандай көрсетілген. Президент сайлауының биыл өтуін қос қолдап қуаттайтын өңір зиялылары осылай деп отыр. Оңтүстік игі жақсыларының пайымынша әрбір сайлау елдің саяси элитаның саяси ұрандардың жаңаруына алып келуі қажет. Сайлаудың басты мұраты мен міндеті де осы. Елдің ерке қызы, отауызды орақ тілді айтыскер ақыны Әселхан Қалыбекова мемлекетіміздегі саяси ахуалды жіті назарында ұстайды. Ұлттық болмысымызбен біте қайнасқан төл өнеріміздің өрлеуіне үлес қосқан қайраткер президент сайлауының биыл өтуіне өз көзқарасын былай білдірді. Президент сайлауы өте жақсы деп ойлаймын. Шынында да екі сайлауды бір өткізгеннен жеке-жеке президент жеке адам ғой. Жеке өткізу керек президенттің сайлауын. Оны халықтың өзі шешіп отыр, оған дұрыс қараймын. Президент сайлауы бұл бастама экономикалық тұрақтылық пен ел бірлігінің нығая түсуіне оң әсер етеді. Саяси науқанның өтуі ел болашағына бейжай қарамайтын әрбір қазақстандық үшін маңызды. Ортақ пікір осыған келіп саяды. Президент сайлауы біздің пікіріміз ардагер ретінде, қоғамдық ұйым ретінде өте уақытысында келіп жатыр. Себебі қазіргі таңда біздің ұлтаралық ынтымақ дегеніміз біздің оңтүстікте өзімізді алайық. 100-ден астам ұлт тұрады. Ал енді осы Қазақстан бойынша басын біріктіріп, мына ассамблеямыз жұмыс істеп жатыр. Өте орынды, себебі бізге бұл қажет. Соның бәрін алға жақсы алып кету үшін біз президентімізді қазір қайтадан сайлап алуымыз керек. Ел басқару, елбасын сайлау, жауапкершілік жүгі ауыр шаруа. Бұған атүсті қарай салуға тіптен болмайды. Ал қазақ елінің мемлекет болып қалыптасуына зор ықпал еткен тұңғыш президентіміз бұл тұста ізгі жол сілтеді. Нұрлы бағыт нұсқады. Елбасының көреген саясатының арқасында талғамы биік ұлт болып қалыптастық. Ендеше мән маңызға ие саяси науқан саялы мемлекеттегі ең мәнді уақиға болмақ. Гүлсанат Қалмырзақызы, Руслан Достаев, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.